кино дегенен Яман қайта оралды. Таң қалып тұрмын. Қызықтың бәрі әлі алда, қымбатты көрермен. Ал тікелей эфирде мың бір түн, қайырлы түн дегіміз келеді баршаңызға. Армысыз көрермен, жаңа аптан бастауға дайынбыз. Айтпақшы Ғалымжан, сен кеше референдумға дауыс беруге бардың ба? Әрине бардым, мен бардым. Қасында өрмекші адам болды, Марвелдің екі кейіпкері болды. Бірнешеуміз барды. Жоқ, қалжың әрине. Бірақ өте қызық дүниелер орын алды. Батыр кейпінде Марвелдің кейіпкерлері бар, қаһармандары бар, динозавр костюмінде келген сайлау алушылар бар. Енді көптің талқысына түсті, оны көрдіңіз бе? Бір келіншек тіпті үйдегі халатымен шығып кеткен. Соған қарағанда білмеймін, асыққан шығар бәлкім. Иә, желден енді не бір қызықты көріп отырмыз. Негізі референдум демекші, сол референдум болған күні жексенбіде Астанада 39 сәби, Алматыда 71 сәби дүниеге келді. Бірақ көштің басында Түркістан тұр. Түркістан облысында 132 бала дүние есігін ашты. Ба, қандай керемет. Бау берік болсын дегіңіз келеді. Тағы да бір жақсы жаңалық бар. Біз әлемдегі ең үздік 100 әйел сәулетшінің тізіміне біздің отандасымыз Әсел Ешанова енді. Ол Еуразия ұлттық университетінде, кейін Нью-Йорктағы Пратта институтында білім алған екен. Керемет жаңалық. Енді әрине біз өте қуаныштымыз. Ал енді Ғалымжан, эфирімізді бастайық. Әдеттегідей эфирдің тізгінінде мен, Ара Әлімхан және әріптесім Ғалымжан Кеншілік. Ал бағдарламаны музыкамен әрлейтін Монако Бэнд. Жер өрте. Кейінгі кезде бейәдеп әрекет жасап құндылықтарымызды масқаралайтындар неліктен көбейіп кетті? Хайптың шегі қандай болуы керек? Бүгін талдаймыз. Абайлаңыз, вирус. Жаңа қауіпті инфекцияға қатысты денсаулық сақтау министрлігі дабыл қақты. Нені ескеру керек? Қалай сақтанған жөн? Бүгін айтамыз. Түннің жұлдызды қонағы әнші Мұхтар Ханзада. Мәдениет саласының үздігі атанған өнер иесі енді қандай атақ алғысы келеді? Бүгін өзінен сұраймыз. Өткізіп алмаңыздар. Біз қымбатты көрермен, бағдарламамызды бастайық. Енді өткен аптада желде ескен мына бір видеоны көрген боларсыздар. Қымбатты көрермен, блогер жігіт Мұқағали Мақатаевқа тіл тигізіп, оны сорлы еркекке теңеген еді. Міне, мына жігіт блогер. Иә. Банкет жасап берер едім, өзім-ақ Тәңірдің бір жартпай қойғаны. При чем тут Құдай? Мұқағали Мақатаев жалпы жалғыз ете беретін сорлы еркек болады ғой, вот сондай. Бүгін менің туған күнім. Негізі осы видеоның соңында мына жігіт сценарий жазу курсына жарнама жасаған екен. Бұл әрекетін енді бүкіл халық өте қатты сынға алды. Маркетинг дейміз, бірақ бұл маркетингтік қадам өте сәтсіз болды. Хайп қоғамы деп айыпты болған блогердің бұл әрекеті дүйім жұрттың ашуын туғызды. Өздеріңізде көрдіңіздер. Жалпы осындай әрекеттер менің ойымша біздің қоғамда өте көп жиі қайталанып тұрады деп айтсақ болады. Негізі хайптың шегі бола ма? Қалай ойлайсың, Ғалымжан? Осы туралы толығырақ сөйлессек. Шегі болу керек мен ойымша, қарапайым көрермен ретінде. Бірақ енді нағыз мамандардан сұрайық. Студиямызда тележүргізуші пиар маманы Назым Жанғазы және блогер Алмас Тоқабаев. Түрлетіңіздер. Ал, қош келдіңіздер, енді нағыз осы саланың маманы ретінде пікір алмассақ, ой алмассақ, енді әңгімемізге тұздық болған осы жігіттің қадамы. Енді хайп деп атауға болады шығар, бұл хайп па негізі? Хайп қой. Бұл хайп, бірақ өте сәтсіз болған хайп. Жоқ, негізі сәтсіз болды ма, болмады ма, оны уақыт көрсетеді. Бұл хайп әлі жүріп жатыр. Жалпы хайп дегеннің бұлай сөзбе сөз аудармасы, бұл агрессивті жарнама. Яғни бір кез келген нәрседен, кез келген жарнамадан жасау үшін, өзіне көңіл аударту үшін ол. Бұл бұрын жергілікті жасалатын. Айтады ғой, бұрын сенің ақымақ екенің де маңайыңдағы достарың ғана білетін. Әлеуметтік желі пайда болғаннан кейін қазір бүкіл әлем біледі дейді.
хайпта бұрын дәл сондай, мысалға біреу өз үйінің қасынан тоқаш сататын, дүкен ашатын болса, дәу тоқаштан адам салып қоятты, ойбай тоқаштан жасалған адам бар екен деп елдің бәрі сол адамды көру үшін келіп барып, ананың дүкенінен тоқаш алып кететін. Сол жарнама болатын. Қайсы дүкендесе, мысалға бір қалада 1000 дүкен болса, ана адамы бар, тоқаш адамы бар дүкен дейтін. Вот сондай хайптар болады. Қазір ақырында-бақырында ол біздің жарнамаға да еніп кетті де. Я түсіндім. Сонда атың шықпаса жер өрте дейсіз. Вот тура сол. Атың шықпаса жер өрте болған кезде де ол негізі ақымақтар қарату айтылған. Атың шықпаса жер өрте деген жерді өртеп жібереді де, оның ешқандай пайдасы жоқ. Хайптың түбі табыс. Ақша. Кәдімгі ақша табу. Хайповый адам деген сол кәдімгі үнемі трендте жүретін, ана Роза Коуч сияқты сондай бір өзін үнемі адамдар ұмытып бара жатқан кезде бірдеңке ойлап тауып қоятын, әлгі ресейдің әртістері, адамдар ұмытып кеткен әртістері барды да, голый вечеринка жасады ғой, жалаңаш вечеринка, ойбай қаншама шу болып, сол кезде анау әнші бар екен ғой, біз ұмытып кетіппіз ғой деп адамдардың есіне түсіп, сонан кейін мен соның сондай әнін жақсы көретінмін деп мүмкін кім біледі, олар тапсырыс алып, яғни хайптың әшейін ақымақтықтан айырмашылығы ол ақшада болады. Жаңағы жігіттікі де сол. Өткен жолы әлгі менің жасым 33-те, түрме қарап 23-те айтатын дейтін қыз бар. Оның барлығы ахват, подписчик, ахват жарнама, жарнама неғұрлым ахватын көп болса, сол жарнаманың көп, яғни түбін айналып келген кезде барлығы ақша табу. Назым ханым, ал қандай осы іс әрекетке қандай баға бересіз? Енді негізі менің ойымша, енді осы саладағы жүрген маман ретінде айтатыным, ол кісінің таргеті орындалды. Сол ретінде қазір біз Қазақстан ұлттық арнасында отырып сол кісінің кейсін талқылап отырмыз, иә. Дегенмен ол кісінің қойған таргеті орындалып, біз бәріміз соны талқылап отырмыз. Демек, енді мен енді осы салада жүргеннен кейін жалпы пиарды көбісі ойлайтын, шу шығару, ахватты өсіру, иә, оқырмандарды өсіру деп. Менің ойымша, жеке өз пікірім, әрқашан өзім жаңағы жұмыс істейтін өзімнің клиенттеріме айтып жүремін. Жалпы пиар деген ол дұрыс репутация, адамның жақсы имиджін қалыптастыру. Имиджі жақсы, репутациясы жақсы адамға әрине барлығы сенеді, ол кісімен жұмыс істегісі келеді, ол кісінің контракты да өседі, иә. Бұл орайда енді мен білмеймін, менің ойымша бұл енді жаңағы сату деп айтып отырсыз ғой, иә, әріптесім. Қаншалықты енді сатылымына бұл жақсы әсерін тигізетінін мен білмеймін. Дегенмен менің ойымша бұл үлкен бір контракт алып келеді деп ойламаймын. Дегенмен бұл бір мерзімді уақытылы жасалған іс-әрекет, одан кейін ол ұмытылады, бірақ дегенмен оның артындағы шлейфі осы кейспен ғана есімізде қалатын болады. Дегенмен егер де ол адам, бәріміз енді стратегия жасаймыз ғой өзіміздің, имиджді қалыптастырғанда, репутация қалыптастырғанда, біз ары қарай перспективаны ойлап отырамыз. 5 жылдан кейін мен осы репутацияны жасау арқылы мен осы жерге жету керекпін деп, иә. Яғни алыстан ойлайтын көп. Иә, жоқ, ол бұл жерде назымның несі анандай. Бізде өзі халық бөлінеді ғой өзі. Буржуазия, интеллигенция, сонай қара тобыр. Соның ортасында Маржан Назымды айтып отырған буржуазия мен интеллигенцияның пиары. Сайлаубекті мысалға әлі ұмытқан жоқ. Мұрат Әбділді түрмеден шыққан күні 15 миллион теңге TikTok-тың прямой эфирін тауып алды хайппен. Қалай оның пайдасы? Мұрат Әбділдіға ол жаңағы күшті стратегияның несін? Менің ойымша жалпы біз енді бүйтіп халықты енді қара тобыр деп, мысалға буржуазия, интеллигенция деп, менің ойымша бөлмеу керек біз, өйткені біз дегенмен контент жасаушы адам ретінде, бір адам болса да, бір сарапшы болсақ та, біз қоғамда бір жақсы процестерді алып отыру керекпіз, иә. Мен қазір отырып мына жерде бір әрине бір интеллигенцияға ғана сөйлеп отырмын демеймін, мен өзім арнада істеймін, мен білемін, аудиторияны білемін, қазір қанша адам Қазақстанда ұлттық арнаны көріп отырғанын білемін, сондықтан да мен осы ұлттық арнаны қолдана отырып, осы жерде отырып, мен айтқым келеді жалпы халыққа, иә, мынандай хайп қуу, сосын кері әсерін тигізетін, қалай айтсам болады, іс-әрекет, контент ол жақсылыққа аяғында алып келмейді. Ол мысалға күнделікті, егер де сіз фастфуд сияқты, мысалға адам күнделікті фастфуд жей берсе, ол адам қандай болатынын барлығымыз білеміз, иә.
Егер де адам күнде дұрыс тамақтанып, дұрыс уақытында ұйықтайтын болса, ол адамның ертең дене бітімінде ойы да қандай болатынын білеміз. Сондықтан да менің айтқым келіп отырғаны, қанша жерден әрине ол хайп қусын, ол қанша жерден оқырман жинасын, ол оқырман ертең ол кісімен әрдайым қалмайды. Егер де ол адамның ертең өмірінде бір проблема болса, оқырмандары оны қолдамайды. Өйткені олар не үшін келді? Олар хайппай келді. Көрек қызық болсын, қызық көрек. Ал телевизорды ше. Иә. Сондықтан да солар қалақша табу ғой. Артистің мысалы, кез келген артистің бетінде әрі бар кезде ақшасын табады, сол жинаған байлығын басқа бір нәрсеге бизнеске салады да, уақыт келген кезде кетеді. Мен алмас бір хайптың да. Хайптың да несі сол? Жоқ, бізде мен иә, Назымның сөзімен келсем, бұл өте жаны өтті дұрыс. Дұрыс болған кезде де анандай слишком дұрыс нәрсе де. Бірақ қоғам жаңағы интеллигенция мен буржуазия әрі кеткен кезде 10-15% ғана құрайды. Біз 80-85% халыққа ол хлеб и зрелищ деп баяғыдан қалады ғой. Нан мен қызық керек. Қарны тойса, жаңағындай хайп обществтарды қызықтаса, сол болды. Сол арқылы сіз білесіз бе, әшейін сондай АСМР деген нәрсе істейді ме? Әр қайсы бір нәрсені алып алады, соны ашады, не істейді, көреді, мынаны ғой, мынандай керемет екен деп тағып көреді, жек көреді, ішіп көреді, киіп көреді, бірдеңке деген. Сол арқылы, сол ол Валберис ойлап тапқан нәрсе де, сол арқылы бүкіл әйел Валбериссен заказ береді. Қарап отырсаң, кәдімгі топас нәрсе. Жоқ, енді қарасаңшы, Алмас мырза, бұл жерде енді шектен шықпайтын дүние ғой бұл. Жоқ, былай қараса, біз енді шектен шығып кеткен хайп деп айтып жатырмыз. Шек деген нәрсені айтайық. Бар ма шек? Ненің шегі? Ненің шегі? Шек бар. Қызыл, бүйтіп қызыл линия деген жер қай жер? Қызыл линия бар, ол заңдылық, юридический. Заңдықтан аспаса, онда бұның барлығы болады, иә? Мұқағалиді ойбай сондай өмірінен естіген сорлы еркек деп айтты. Заңнан асып тұрған жоқ. Иә. Мұқағалиді сорлы еркек деп айтпасын деген заң жоқ. Иә? Сондықтан да біз оған қарғыс айтып не істеуге құқығымыз жоқ. Бірақ енді адами Енді қараңыз, адами жағын қараңыз. Ол жігіттің бар екенін біз білмейтін едік. Бүкіл қазақ қарғыс айтпаса. Бір айдалада жүрген боқмұрын сорлы дегенде Мұқағали сорлы болған ба? Болған жоқ. Сенің көз алдыңда соның сөзіне болады, сен Мұқағалидің өлеңін жек көріп кеттің бе? Бейшәрем екен деп, енді жарайды, жек көрмесең де Мұқағали туралы көңіліңе күмән түсті ме? Көңіліңе күмән түспесе, Мұқағали сен үшін әлі күнге дейін ұлы тұлға болса, онда нең бар? Оның өзі кім, сөзі кім? Ондайларға ең қатаң жаза ол игнор. Сен оны бөліспесең, сен оған ештеңке айтпасаң, сен ештеңке жазбасаң, оның барың не, жоғың не деп Мұқағалидің кітабын алып мына жақта балаң оқып берсек болды. Бірақ енді ол адамның эмоциясын ойнап тұр ғой, ол блогер. Ана түсінесіз ба, адамның эмоциясы деген кезде міне қараңыз, мен астанада көлікпен жүрген кезде кәдімгі алдыңдағы жасыл жанған кездегі алдыңдағы көлік 2 секунд жүрмей қалса, біз кәдімгідей сигнал жасаймыз. Ол эмоция. Аз сіз мына дамыған қарны тоқ елдерге барсаңыз, алдына тоқтап, ана багажнигін ашып, жүгін түсіріп, не істеп, кәдімгі 15 минут тұрады, артында 20 машина біреуі сигнал баспайды, бәрі қарап тұрады. Асықпай күтеді адам. Себебі оның қарны тоқ. Олар да жаңағындай Гете ойбай сорлы еркек десе, олар да спокойно жаңағындай. Бұл жердегі эмоция халық, түсінесіз бе, ішіндегі эмоциясы. Критикалық ойлау қабілеті басқаша болып тұр ғой, бәлкім. Сауат. Сауат пен тұрмыстық жағдай. Сен қарның тоқ болса, көзің ашық болса, біреудің сөзінде нең бар? Мына жақта өз бақытың толып жатыр. Ал сен ашуланып келдің, 2 кредитің бар, ана балаң сөйтіп жатыр. Кім қатынымен жақынай қайды? Ал ашуды кімнен аларын білмейді ма? Сол кезде анаған барады да бәрі шүйлігіп, анам бұтын-бұт қолын қол қылып, самасуд жасап тұрсағысы келді. Алмас, не ойлайсыз? Енді менің ойымша, енді біз өзіміз айтып жатырмыз ғой жаңағы, енді халық 15% осылай, 85% осылай деп. Енді менің ойымша, біз кім болса да өзіміз, әр адам өзінің контентіне жауапты болу керек. Біз тіпті 5 оқырманымыз болса да, біз жаңағы қоғамымыз 2 жаққа 80-де 20 болып бөлінбес үшін, біз сапалы контент жасау керекпіз.
Ол үшін әрине біз отырып енді бұл хайп жасады, резонанс тудырды, адамның триггеріне ойнады. Болды енді оны мұтайық деп менің ойымша ол дұрыс емес. Редлайнда сіз жаңа айтқан, редлайнда сіз жаңа өзіңіз айттыңыз, я бар деп. Бізде заң бұзылмаса болды деуге болмайды. Бізде мысалға өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды, немесе жаңағы діни сезімдер дейді ғой, мысалға ана сіз айтып жатырсыз, я дамыған елдерді, осы Швецияда жарты жыл бұрын көшеде активистер Құранды өртеді. Оқыған деген жоқ қой. Себебі заң бойынша Құран өртеуге болмайды деген заң жоқ. Ол жарда, оларда келесі күні митингқа шықты. Оларда митингқа шығып, жаңағы шіркеудің алдына шығып, кәдімгідей бір үлкен митинг жасаған болатын. Ол кімдер? Швециядағы тұратын мұсылмандар мысалы. Бірақ мен оларды айта алмаймын, олар қараңғы немесе тобыр деп, я? Олар да біз сияқты адам. Демек, триггер ол барлық жерде триггер. Әрекеттің артында жауап кешілі жатыр. Бірақ ол жерде не істеу керек дейді. Не істеу керек? Барлығын өзіміз бастау керекпіз. Ал ұлттық арнада отырмыз ба? Біз түсіндіріп айту керекпіз. Қоғамға, оқырмандарға, көрермендерге. Мысалға, ол ондай хайптың арты ештеңгеге алып келмейді. Оны оқымай, артына подписка жасап, ары қарай күтпей қойыңыздар. Өйткені ол мынандай не сияқты ғой, мындай балалар мыльный пузырь деген болады ғой, соны өстіп үлкейтіп нетеді да, сосын ол жарылады. Сол сияқты жарылады, болды, оның арты ештеңгеге алып келмейді. Дегенмен біз қоғам ретінде әрдайым осы идеологияны ұстанып дұрыс контент жасау керекпіз, болды. Екінші кейсті көрдім, жаңа мұғалім суда жүр, иә. Мысалға, негізі осы кейсті айтатын болсақ, ол жерде жаңағы мұғалімдердің жанын айқай тұр. Ол жерде мұғалім шешініп, мысалға, бір істеп жатқан жоқ ештеңге. Ол жерде жаман ештеңгесі жоқ, ешқандай редлайнды да ол бұзбады. Ол жерде кәдімгідей әлеуметтік біздің социумдағы проблеманы көтеріп отыр. Ондай хайп. Ол күшті көтерген және креативный әдеп. Комментарийлердің ішінде 80% барлығы мұғалімдерді қолдап шықты. Иә, мұғалімдер де адам. Мәселе бар. Мәселе бар, әрине. Сондан да біз қазір осында отырып, төрт адам болсақ та, біз түсіндіріп отыру керекпіз, қай жерде жүрсек те, оны отырып алып, репост жасап, бір-біріне жіберуіміз. Біз менің өзіме мысалға бізде көріп алсақ та болады, сол жаңа сіз айтқаныңыз. Мен қазір бітірейін өзімнің пікірімді. Мысалға, осы видеоны маған көп адам жіберді. Менің туысқандарым да, көршілерімізден Назым ханым, сіз осы мамансыз ғой. Әрине, мен отырып алып, бәріне аудиомен түсіндірдім, ол осындай болады, ол ертең ұмытылады, оған мән бермеңіздер. Сол сияқты енді білмеймін, осындай ағартушылық жұмыс жасаумен ғана біз қоғамымызды 80%-дан 50%-ға немесе 40%-ға енді кәдімгі буржуазия, интеллигенция дедіңіз ғой, солай енді. Және таңғалатын адамдар әлеуметтік желіде бір мән іздейді, мағына іздейді, тәрбие іздейді бар ғой. Әлеуметтік желі деген қоқыс қой. Шын мәніндегі үлкен қоқыс. Біреу айтады мысалға, сен неге шылым шеккен суретіңді саласың, балалар қарайды ғой. Әке шешесі үйде бермеген тәрбиені Фейсбуктан келіп менен іздесе білмеймін енді олар. Тура солай біреудің айтқан қоқыс дейсіз. Қай жағынан алып қарасаң да қоқыс. Соны адамдар шын мәнінде қабылдайды да, соған кәдімгідей пікір не істейді, пікір жазады. Негізі, мысалы, психологически әрбір адам нарцисс. Өзін өзі жақсы көреді. Сондықтан олар өзінен жақсы адамға жазылады. Өзінен не істейтін, сондай болғым келеді деген. Немесе өзінен ақымақ адамға жазылады, шүкір ананың қасында адам екен деген. Алмас мырза мысалға жаңағы өтті ғой, хайп болды ғой, иә. Сол жерде мысалға флешмоб жасауға болар еді. Мысалға біз пиар мамандары немесе журналистер мұхалидің кітаптарын оқиық деген. Флешмоб жасап, сол хайпты ары қарай жалғастырып жіберуге болар еді. Өйткені жаңағы ызаланып отырған адамдар өздері оларға шынында да ішіндегіні шығару керек қой. Мен жаңағы енді дұрыс жағын айтып жатырмын да, не істеуге болар еді біз қоғам ретінде деп айтып жатырмын да. Енді қараңызшы, өте әдемі идея, жақсы идея. Бірақ қараңыз, бұл жерде мәселе мынандай болды. Қалай болды, соған кәдімгідей тіке қарайықшы бұл мәселеге. Блогер шықты, өзінің жариялығын жасады, бітті, бүкіл әлеуметтік желі шулады. Бірақ тек қана әлеуметтік желіде шуламай, тікелей атсалысып үндеу жасаған бір топ жігіт шықты. Бір топ жігіт шықты, ауылдағылар шықты, ренішін бастады, ашу ұза басталды. Бұл жерде түбі халық, қоғам өзі сот жасамай ма деген бір қорқыныш болады бұл жерде. Сол қойым, негіз айтып отыр ғой мен. Ол жерде эмоциясы болмас, бәрібір ашуланды ғой. Ең жазасы игнор, болдырмаудың әдісі жаңа Назым айтқан сауаттандыру. Сауаттандыру ол бір айтқан, сіз айтқан, не айтқан емес, ол жалпы мен ойлаймын, бұл сауат
бәрі бір сол жаңағы тоқтық пен ораза намазы тоқтықта деп айтады ғой қазақта өзі. Соны мен келеді деп ойлаймын. Алмаз мырза, енді осы кейсті қарайық, осы жерде адамдар барып тіпті қарғағанға дейін барған екен, өте ауыр сөздер айтылған екен. Жалпы осындай бір ситуациялар болған кезде мына жігіт енді біліп тұр осындай жауапкершілік болатынын, біліп тұрып жасаған ісі. Ал кейде аңдамай сөйлеп, бірақ ауырмай емес, қатты ауыратын адамдар болады, буллингке ұшырайтын адамдар болады. Байқамай айтып қалды бір сөз, байқамай іс-әрекет жасап қалды, оны біреу көріп қалды дейді, әлеуметтік желіде тарап кетті сол сөзі іс-әрекеті. Сол кезде бүкіл халық болып оны буллингке ұшырату, ол қаншалықты дұрыс, өйткені кейбір адамдардың психикасы шыдамауы мүмкін. Сосын кейін ол өзімен бір нәрсе жасаса не болады, оған кім жауапкершілік алады? Ондай жасап жатқандар да көп. Ол жерде менің ойымша, енді мен де қарап өзім анализ жасадым, менің ойымша ол жігіт бір кәдімгідей бір күйзеліске ұшырап жанмен ауырған жоқ сияқты болып көрінді. Өйткені ол білді қайда баратын, өйткені ол кісі бұрыннан сондай контент жасағыш, сондай стратегия жасағыш, ол білді аяғына не болатын. Ол бар кешірім сұрай салды, ол ештеңе жоғалтқан жоқ мысалға. Басқа ситуацияда енді буллинг деген енді ол басқа тақырып, ол әрине өте, ол буллинг мына хайптан буллинг кетіп бара жатқан сияқты. Мына осы кейстің қалай аяқталатынын айтайын ба мен? Қазір бәрі қарғады, көрген кезде сабайтын болды, ойбай жағын айыратын болды, не істейді дедің ғой, иә? Ешқандай самосуд болмайды. Ол жігітті көшеде біреу көріп қалса, танып қалса, сен емессің бе, жындысың ба бауырым деп кәдімгідей анамен звезда ретінде фотоға түсіп алады. Кезінде сондай болды ғой, Сүйенов деген. Ол қайтадан фото, иә, ол онымен фотоға түседі, оның подписчиктері көбейеді, ол не істейді, оның барлығы осы жігіт осы сөзінің арқасында, жаңағы хайптың арқасында әжептәуір ақша табатын болады. Мен сіздің болжамыңыз, енді қараңызшы. Болжам болған кезде ол солай болады, себебі бізде ертең Абай Құнанбаев туралы айтатын басқа біреу пайда болады. Одан кейін біреу айтты, иә, одан кейін тағы біреу пайда болады да, сондай көп информационный потоктың ішінде біздің етіміз үйреніп, ананы жамандаған, мынаны жамандағанға аяғында. Сен қайсы едің? Мұқағали жамандаған сөйтіп, кел бауырым фотоға түсірайықшы деп, класстастардың чатына түсіп, не істеп, ана жұлдыз болып кетеді. Қарада тұр. Қорқыныштысы да осы ғой бір жағы. Сабайым деп барғандардың өзі де оның да несінің барып отырған нәрсесі. Бұл жердегі мәселе қалай? Ол жігіт айтып отырмын ғой, мен ол жігіт айтқанда Мұқағали сорлы оқыған жоқ қой, қоғам бұзылып кеткен жоқ. Әркім өзінің баласына дұрыс тәрбие берсе болды. Әйтпесе ол Мұқағали жаман деп отырып алып, анау әп әдемі жігіт отырып емес, неше түрлі бүкіл әуретін ашып ойына келгенін істеп жатқандар, неше түрлі нәрсе. Сенің балаң ертең тәрбие алып соған қарай кетіп қалайын десе, балаңа жаның ашиды ма, андамында қосылмайын дейсің бе? Кішкентай кезінен бастап отыр, ютубқа отырғызып қоймай, әңгімелес, сөйлес, тәрбие бер, қасың еріп жүр, көрсет, білім бер, көзін аш, болды. Сонайын ары қарай ол ештеңке иммунитет пайда болады, ода ол уже ар ұят деген нәрсе пайда болады, иммунитет пайда болады. Ал егер балаңа өзің тәрбие берме, еще ана жақтағы, сен ана жақтағы оған, иә, ол жақтағы оған қарғыс айтып, мынау құрысын, мынау қоғамды азғырып жатыр, мынау сөйтіп жатыр деп сен анамен ұрысып жатқан кезде, мына жақта сенің балаң тәрбиесіз қалып, ертең анадан да сорақы бір нәрсе істейтін адам болып өсіп шығады. Сондықтан да ол әркім өзіне жауап берсе қалады оның бәрі ертең. Алмас мырза, қараңызшы, иә, өте дұрыс айттыңыз. Жалпы заңды бұзбайтын Қазақстан Республикасы конституциясы қарсы шығатын ештеңе болмаса, қараңыз, конституцияда бәріміздің құқығымыз бірдей. Біздің демократия деген ол заңға бағыну. Заң салып берген бізде қызыл линия, шеңбер бар. Соның ішінде әрекет еткен адамды біз боқтауға құқығымыз жоқ. Боқтық себебі қанша сакральды дүние болса да, мейлі ненің, демократияның, сөз бостандығының ең қасиеті сонда. Себебі боқты қызыл линияның сыртында, оның айтқан пікірі қызыл линияның ішінде. Жақсы болсын, жаман болсын, саған ұнасын, ұнамасын, ол адамның пікірі. Түсінесіз бе? Оны сен ана бір жерін сындырып, бір жерін жағын айтып не істеген емес. Сондықтан да біз заңның аясында жұмыс істеуіміз керек. Шынымен де саған не істеді ме? Арызың жаз, сот шешсін,
айтқан сөзі расымен де заңға томпақ па, қайшы ма, қайшы емес пе шешімін шығарса, ары қарай жазасын алсын. Рахмет. Осы ойыңыз, осы ойыңызбен келісемін екен, Назман ханым. Әлде өзіңіз басқа қосарыңыз бар ма? Әрине келісемін, бірақ дегенмен біз енді бұл процестің бәрін жіберіп қойып, ең басты заң бұзылмаса болды деп отыра беруде дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені енді біз қоғамбыз, дұрыс дамаймыз десек, әрине біз өзімізден бастау керек, біз бұндайға жол бермеу керек біз деп ойлаймын. Өйткені егер де біз заң бұзылмады болды десек, ертең әрине барлығы хайп жинау үшін осылай жасайды. Жоқ, мысалы ол бір бала, менің төрт балам бар. Мен төрт балама барып, Мұқағалидың өлеңін оқып беріп, Мұқағалидің аталарың осындай болған, міне мына шеше туралын қарашы, туған жерге деген сағынышын қарашы, мынаны қарашы деп айтсам, иә, мен ананы бірдеме істегеннен гөрі мен қоғамға көбірек пайда тигізем. Анамен ұрысқаннан, алысқаннан тағы да басқадан көп. Бірақ бізге қызық қой ол. Біз ана жерде, бізде әлеуметтік желі пайда болғаннан бері біз адам мен адам былай сөйлесуді ұмытқан. Ол біз әлгі әлеуметтік желіде отырып өзімізді ақылды сезінеміз, батыр сезінеміз, фильтрлар бар, әдемі сезінеміз, сондай бір жалған сезім, жалған дос, жалған ақыл. Әйтпесе мен біразын танимын, өмірде кездескен кезде тура өзінің фамилиясын үш қатамен жазатын қыздар, жігіттер ана жерде көлдей-көлдей елдің болашағы жайлы трактат жазып отыратын көрінген кезде. Ол да хайп. Ол да хайп. Ол да бар. Коммерциализациялауға болар еді басқа компанияларға, мысалға кітап сататын, иә, дүкендер. Бүгін бізде ең сатылымда көп болған кітап Мұқағалидің кітаптары десе, мысалға, иә. Содан ары қарай реакция болып, мүмкін адамдар да кітапты алады. Дұрысы осы, иә, пиар бойынша. Иә, соны. Дұрыс пиар екінші жақтан болса, бастысы, бағана айтқандай, қорқыныш қоғам өзі шешім қабылдамаса, ашу ұзаға бөлінбей, эмоционалды критикалық ойлау қабілетімізді дамытайық. Қысқасы. Көп рахмет сіздерге. Сау болыңыз, рахмет. Рахмет көп көп уақыт бөлгеніңізге көп көп рахмет. Рахмет сіздерге. Абайлаңыз, вирус. Жаңа қауіпті инфекцияға қатысты денсаулық сақтау министрлігі дабыл қақты. Нені ескеру керек, қалай сақтанған жөн. Бүгін айтамыз. Иә, дәл солай, қымбатты көрме. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жаңа қауіпті инфекция Марбург вирусының өршуі туралы ескерту жариялады. Осыған байланысты денсаулық сақтау министрлігі эпидемиологиялық жағдайды бақылауды күшейтті. Бұл туралы Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитариялық дәрігері Сархат Бисенова хабарлады. Я, бұл қандай вирус? Профилактикалық шараларды қалай жүргізу қажет? Бұдан бөлек еліміздегі коронавирустың ахуалы дәл қазір қандай? Сұрақтарымызға жауап алу үшін студиямызға Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі санитариялық эпидемиологиялық бақылау комитетінің басқарма басшысы Жасұлан Алпысбаевты шақырамыз. Көрсетіңіз. Марбург деген не вирус? Осыдан басайықшы. Марбург вирусы бұл өте қауіпті вирустық ауру. Бұның басқа мына қауіпті инфекциялар мен вирустардың ерекшелігі бұл ауру өте ауыр түрде өтеді. Ауырған адамда. Одан кейін бұл мына адамның бауырын, одан кейін мына асқазан ішек жолдарын, орталық нерв жүйелерін зақымдайды, ірітіп жібереді бауырды. Одан кейін бұның тағы да бір жеке бір ерекшелігі кульминациясы дейміз ғой, мына геморрагиялық синдромдармен ерекшеленеді. Яғни бұл вирус адамның организмінде уақытылы емделмеген кездерде қанды ығыстырып адамның көзінен, мұрнынан шығаруға бейім. Бас. Өте құрсын, енді әлемде қай елдерде басталды бұл вирус бар қазір? Енді Марбург вирусы негізі оның эндемиялық мына ошағы Африка елдері, оңтүстік, батыс, орталық Африка елдері бұнда негізі сонда шоғырланған. Енді былтыр мысалы Угандада болған, оған дейін 2017-де Угандада болған. Африканың біраз елдерінде болды. Мысалы, биыл жаңа өзіңіз айтпақшы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бүкіл әлем жұртшылығына жаңа ескерту жасауының себебі мына
Руганда елінде 36 жағдай тіркелді. Адам 36 адам осы Марбург вирусымен шалдығып, ауырып, 25-і жаңағы стационарлық ем алып атса, 11-і бақилық болды мысалы, өкінішке орай. Енді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес, Марбург вирусымен ауырған адамдардың өлім жітімге деген бейімділігі 25-тен 90%-ға дейінгі аралықты құрайды. Яғни 90%-ға дейін ауырған адамдардың өмірімен қош айтысады. Мен жаңағы Руандада болған жағдайдың 36 жағдайдың 11 адамы қайтыс болды деген соның бір дәлелі. Осы жерде айтатынымыз, енді бұл өте қауіпті вирустық ауру. Бұл өте жоғары жаңағы өлім жітімге әкеледі. Ең бір қауіптілігі осы жерде. Одан екінші бір қауіптілігі, бүгінгі күннің жаңа медицина саласында ғалымдардың бүгінгі әлемге дейін жұмыс істеп келеді, бірақ әлі тапқан жоқ. Оның вакцина, бұған қарсы вакцина жоқ. Және арнайы емі де жоқ бұл аурудың. Протокол жоқ қой. Арнайы ем жоқ. Міне осы дәріні сатып алсаңыз, осы вирус, Марбург вирусын емдейді деген. Бірақ симптоматикалық дейді ғой жаңа, симптом белгілерімен. Енді бұның симптомдары негізгісі инкубациялық период, бұл 2 күн мен 21 күннің аралығында қамтиды. Осы 2 күн мен 21 күннің аралығында адамның организміндегі түрлі симптомдар болады, белгілер. Бұл біріншіден алғашқы кезде шұғыл басы, бас қатты ауырып, ыстығы 40-қа дейін көтеріледі. Бұл ерекшелігі. Одан кейін әлгі ауру недомогание дейді ғой. Адам денесі бұрыс-тұрыс болып, бұлшықеттер ауырсынып, буындары сырқап, адам тыныштық бермей, жаңағы не тамақта жүріс істемейді, тәбеті де келмейді. Жалпы өмірге деген жаңағы қызығушылығы да төмендеп, сондай күй кешеді. Өте сондай. Содан кейін мына ары қарай бір 2-3 күн өткеннен кейін диарея басталады. Іш өту, құсу, жүрек айну, сондай өте ауыр. Содан кейін мына 5-6 күндерден бастап жаңағы геморрагиялық синдром дейміз ғой. Мұрындан қан кету, көзден қан кету. Сол ары қарай емі дұрыс болмай уақытында жіберіп алса, ауырған адамдар 8-ші күндерін ары қарай сол көп қан жоғалтудың салдарынан адамның организмі шок болып өлім жітімге әкеледі. Бүкіл спектр дейсіз ғой. Енді бұл жерде вирустың жұғу ықтималдылығы туралы айтып беріңізші. Енді вирустың негізгі көзі бұл жарғанаттар. Жарғанаттар әсіресе мына Африка елді мекендеріндегі джунглиларында, ормандарында өмір сүретін жарғанаттар болып табылады. Сол жарғанаттармен қоректенетін басқа таңдар жаңағы вирусты тасымалдаушы жарғанатты қоректенген кезде олардың өздері де жаңағы осы вирусты тасымалдаушылар болып саналып кетеді. Демек адам тек қана жарғанаттан ғана емес, сонымен қатар соған жұқтырған сол вирусты өзіне қабылдаған жануарлардан да жұғуы мүмкін. Сосын жаңағы жарғанатты өмір сүретін айнала орта бар емес пе? Мысалы айтайық, үңгірлер, одан кейін жаңағы су көздері, тұмалар, сосын әлгі су сарқырамалар бар ғой. Сарқыраманың асты, көлеңке, ылғалды сол жерлердің бәрінде адамдар кейде біліп атсаңыз, о, мен сарқыраманың астына суретке түсіп жатырмын деп, немесе үңгірге мынау бір керемет бір табиғи жер екен, осы жерден бір суретке түсіп алайын, өтіме керек деп, мысалы туристер барған жерлердің барлығы осы Марбург вирусының тасымалдаушысы жарғанаттардың мекені болып саналады. Сосын біз жаңағы адамдарға, біздің шетелге шығатын адамдарға, әсіресе мына Африка елдеріне, мына Марбург вирусының эндемиялық ошағы болып табылатын елдерге шығатын кездерде өте сақ болу керек. Әсіресе жаңағындай өңгірлерге, жаңағы сарқырамаларға, одан кейін жаңағы тұмаларға бармауға. Жануар аңдармен, жыртқыш аңдармен, басқа да солардың суретке түсу, маймылдардың жанына шығып кетуі. Адамға жұғу ықтималдығы бар? Бар. Қанша пайыз? Есептеледі ғой? Бұл былай да негізі Марбург вирусы адаммен, мысалы ауырған адам байланысқан кезде, тікелей байланысқан кезде, қол алысып амандасқан кезде, көрісіп құшақтасқан кезде, немесе соның киімін ауыстырып киген кезде, соның төсеуіне жатқан кездерде тікелей байланыс арқылы, яғни тұрмыстық байланыс арқылы жұғады негізі. Ауа арқылы жұқпайды. Енді ауа бір, бірақ ауа тамшы жолдармен жұғу қаупі бар. Яғни ауырған адаммен сөйлесіп отырған кезде ол жөтелсе, түшкірсе, оның
сілекейлі қабыршықтары адамға берілген кезде, көзіне, мұрын қуыстарына енген кездерде, әрине оның жұғу қаупы жоғары болады. Жасұлан мырза, енді дәл қазір еліміздегі қала ахуал қалай? Біз осы вирусқа қарсы шығу үшін қандай іс-әрекет жасап жатырмыз? Енді Қазақстан Республикасында бізде енді Марбург вирусының ошағы болып табылмайды. Бұл көбінен экзотикалық елдерге тән вирус қой. Сол жерде олар өмір тіршілігін жалғастырады. Енді Қазақстан біздің ошақ ошағы біздің елімізде ошақ жоқ деп бейберекет отыра алмаймыз. Әрине біз енді шетелге шығатын бізде кәсіпкерлер бар, біздің туристер бар, соларға айтып та ақпарат түсіндіру жұмыстарын да жүргізіп жатырмыз, ақыл кеңестерін де белдіріп жатырмыз. Енді біздің ең негізгі салып жатқан күшіміз мына әуежайлардағы санитариялық карантиндік бақылау пункттерінде. Мына мемлекеттік шекарадан өткен кезде сырттан келетін адамдар Қазақстанға кірген кезде бұл жаңағы Марбург вирусы болсын, маймыл шешегі болсын, кез келген аса қауіпті инфекциялық аурулардың барлығына ауырған адам ауырды ма, ауырмады ма бізде скринингтен өтіп отырады. Ол скрининг жаңағы байланысты термометрия арқылы анықталады. Ол жалпы бізде осы түрлі қызметтер бар ғой, мына бортпроводниктерден бастап мына аэропорттың қызметі, аэропорттың жаңағы оқшаулау пункті бар, дәрігерлері бар. Жаңа санитарлық карантиндік пункттер адамдары бар, солардың арасында қалай әрекет ету алгоритмі бар. Мысалы, анау бортта ұшып келе жатқан адам өзін жайсыз сезініп, немесе ауырғандық белгісін танытса, бортпроводниктер ұшып келе жатқан кезде аэропортқа бірден сигнал береді. Бізде мынандай адам өзінше байқап отырмыз. Өте мұқият болыңыздар. Қысқасы, қымбатты көрермен, әсіресе шетелге барғысы келетін, барайын деп жатқан туристер, міне Жасұлан мырзаның айтқан ақпаратына құлағдар болыңыздар. Көп рахмет сізге. Уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Біз енді шағын ғана үзіліс. Жалған жалған өмірде армандарға жетеміз. Әлі талай талай таңдарды
Мың бір түннің жұлдызды қонағы, әнші, мәдениет саласының үздігі Мұхтар Ханзада! Ой, рахмет, керемет, керемет орындау үшін. Әлі! Ән айты, билеп. Қош келдіңіз, қалайсыз? Қош көрдік, шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Біраз уақыттан бері келе алмай жүрдік. Бүгін сәті кеп қалды. Рахмет сіздерге. Уақыт бөліп келеңіздер, рахмет. Барлық жақсы, көңіл-күй, тамаша. Өте керемет. Керемет. Қай жақтасыз қазір? Алматысыз ба? Алматыдан, Алматы жібермейді. Алматының қуанышы, Алматының тойы, Алматының халқы. Ешқайда жібермей жатыр. Астана ше? Астанада келіп тұрамыз, бірақ көп емес. Бұл жақтың тойға келіп тұрасыз. Қуаныш аздау болмасын ба? Концерттерге келіп тұрамыз, иә. Астанада енді жұмыс басты ғой, негіз басты. Жұмыс көп, бұл жерде той бірақ болып жатады, бірақ бірең-сараң бізге шақыруға. Енді әңгімеңізді бірден тойдан бастадыңыз. Сонда негізі табыс көзі той, иә, сонда. Қуаныш той дегеннен басталдық әңгіме. Негізі табыс көзі той, иә. Иә, енді мына былай айтайықшы. Көбісі той әншісі деген нәрсені шығарып алды ғой қазір. Той әншісі, мынау сахнаның әншісі деп бір өздерінше бір әр жер бөліп-бөліп тастады бір өзі. Негізі мен былай ойлаймын. Осы мысалы сахнада жүргеніме 10 жылдай уақыт болды. 10 жылдан асып келе жатыр өзі. Осы күнге дейін дуэт болдық, қаншама әндер жаздық. Енді тойға халықтың сүйіспеншілігіне бөлінген адамды шақырады қуанышына. Халық өзі шақырады. Дұрыс па? Өзінің ақшасын төлеп, гонорарыңды беріп, сіз біздің қуанышымызда мен әкеме той беріп жатыр едім, анама той беріп жатыр едім, ұлыма той беріп жатыр едім, екі жас үйленіп жатыр еді, соған осындай керемет әніңізді айтып берсеңіз деген сияқты, сол халықтың сүйіспеншілігіне осы эстрадада жүріп, сахнада жүріп, сондай әдемі әндермен, халықты сусындатып, осындай әдемі дүниелермен танылғаннан кейін соның жаңағы арқасында халық қой шақыратын, басқа біреу емес, сол халық шақырып отқаннан кейін бұл тойдың әншісі деген нәрсені мен бұрдайым. Айтыңызшы, кім сізді бөліп тастап жүрген? Жалпы солай бөлінеді ғой негізі, солай айтады да, біз естіп жатамыз. Бірақ осы сахнаның арқасында деп ойлаймын да мен соны. Бірақ Мұхтар мырза, енді біз бәріміз білуімізше 2022 жылдар ма, 2020 жылдар бір 16-20 тойға дейін баратын кездеріңіз болған екен бір күнде. Қалай онда өзіңізді тойда ішіп? Барынша үлгеруге тырысамын, өйткені әбеттен бастайтын ем ол тойларды. Енді барлығының қуанышында, барлығы өздерінің қуанышында көргісі келеді. Мен көңілін қимайын, ішіндегі жандай болады ғой, енді барынша үлгеруге тырысам. Әйтеуір барынша халықтың сондай ықыласы мен батасын алу оңай дүние емес. Сондықтан да барынша тырысуға жаңағы үлгеруге тырысамыз. Бірақ енді кейбір әріптестеріңіз ақшаға құныққан деп жатады сізді. Енді той тобалақтың арқасында деп жатады. Енді көре алмаушылық деген нәрсе бар шығар. Ондай дүниеде көп қой, бізде қазақ көре алмай қалады арасында. Енді ол ешқандай бір сен жаңағы тойға көп барасың, тойға бара бермесеңші деген әңгімелер де кетіп қалады. Халық сұрап тұрса мен не істеймін? Концертіме де үлгеріп жатырмын, тойыма да үлгеріп жатырмын, қуаныштарға да үлгеріп жатырмыз. Жаңағыдай үлкен-үлкен ареналарда жаңағыдай бір концерттер болып жатады, оған да үлгеріп жатырмыз, бәрін үлгеруге тырысамыз. Мұхтар мырза, қараңызшы енді, иә, күніне 10-15 тойға кіріп шығу екінің бірінің қолынан келе бермейді негізі бұл нәрсе. Бұл сіздің халыққа қол жетімділігіңіз бе, әлде сіздің көп сұранысқа иелігіңіз бе? Көп гонорарыңыз қанша қысқасы? Көп сұранысқа иелігінен шығар. Гонорар енді қатты қымбат емес, халықтың әйтеуір барлық жаңағы отбасының қуаныштарында болып болуды жаңағы күткеннен кейін, енді ол жаңағыдай $1000 Алматының ішінде $1000 деген бағам бар өзімнің. Әйтеуір кішкене түсіріп келістіріп бересің жағдайына байланысты. Сыртқа шыққанда сол 1 миллион, 1.5 миллион деген сияқты баға ғой енді. Тамаша болды. Енді халықтың ыңғайына байланысты нәрсе ғой ол, өйткені бір ұстап қалған қатты нәрсе жоқ. Өйткені біздер арасында мысалы 10 тойдың бір 3-4-еуі тегін болуы мүмкін. Көңілге қарайсың. Иә, көңіліне қарайсың. Біреудің жағдайы болмай жатады, өтініш, өзің тойханасын сұрайсың, тойханасының өзі кішкентай болып жатады. Андай барынша осы халықтың көңілінен шығу ғой. Жақсы көресің ғой, айналайын деп батасын беріп, бетіңнен сүйіп шығарып салған кезде жақсы көріп, тағындай тегін той бар екен. Енді Мұхтар мырза, қараңызшы, иә, тойда сұранысқа ие болу үшін шығармашылыққа аса назар аударады. Бірінші кезекте. Міндетті түрде. Енді ақырындап шығармашылыққа көшейік.
сіздің шаршама деген әніңіз расымен де бір ерекше хит болды. Шаршама стоит пит қазір. Иә, одан кейінгі әндеріңіз туралы айтып өтсеңіз. Қазіргі жазып жатқан әндеріңіз туралы. Жалпы бағыт осы жасы өзіңіз айтып жатсыз қой, ренжимін, той әншісі бөлет деп. Бәлкім әннің форматына қарай, жанрына қарай бөлетін шығар. Сіздікенде көбіне шығыс ритмімен билететін әндер ғой. Көңілді әндер. Енді менде қазір репертуарымда бір 60-қа жуық, 70-ке жуық ән бар. Негізі бір 10 хит шығару үшін 200-ге жуық ән жазу керек. Ол оңай дүние емес. Осы қазір менің өзімде 60-70 ән, менде дуэттермен бірге 90-ға жуық әндер бар да, басқа әншілермен дуэттермен. Енді соның ішіндегі бір халықтың көңілінде жүрген 5-6 ән бар. Білетін. Сол 5-6 ән үшін шақырады. Көрдіңіз бе, 60-70 әннен 5-6 ән халық білетін. Қалғанда тыңдалады, бірақ кеңінен таралғаны 6-7 ән. Ал енді қазір сіз өзіңіздің шығармашылығыңызда кішкене стильді, форматты өзгертудің ой бар ма? Иә, формат мынандай да, менде бәрі білететін емес, менде ішінде қалған дерім бар. Лирикалық әндер бар. Менде дәстүрлі термелерім бар. Иә, сондай әке туралы, ана туралы, отан жайлы, балаға арналған барлық тақырыпты ән жазып тастағанбыз. Сондықтан да ол тақырыпқа байланысты осы жаңа әрбір қуанышқа лайықты дүниелер сол үшін шақыратын шығар деп ойлаймын өзімде. Бірақ ол қуанамын, неге қуанбасқа? Сондай халық батасын беріп шақырып отса, алып ұшып бара бересің. Халық демекші, бізде бір видео бар, қазір эфирге қосайық, дауысын шығарайық. Кім айтты? Мұхтар кете береді. Арасында ел жіберіп тұрады. Иә, осы ғой. Енді Ертай деген бауырымыз, өзіміздің Ертай Әлқожа деген бауырым. Мұхтар өзі билемейді, жұрттарды билетеді деп. Үнемі маған жаңағы сырттай не алып жүреді ойнап. Сол салып қойған ғой жаңағы, кім айтты сендерді билете береді, бұл да әдемі әндер айтады деп. Мен репертуарымда көп тыңдайтын әндер өте көп. Кезінде Ханзада топ болдық қой біз. Топтың кезінде 100-ге жуық әндер жазылды. Қандай халық әндер жазылды. Керемет дүниелер. Жаңа Бақытжан Қажымұқанов ағамыздың гармониялары ауыр бір сондай бір тереңнен жазылған сондай керемет дүниелер жазылды. Оның бәрі енді халыққа сәл қиындау болды, оңай емес қой енді. Бірақ енді мына жаңағы көңілді әндерді халықтың көңілін көтеретін әндер кеңінен тарап өздері сұрап тұрғаннан кейін сұраған дүниесін бергін келіп тұрады. Топ туралы айтып қалдыңыз өзіңіз кезінде Жанмұхановтың қолында бәріңіз қарамағында Ханзада тобында болдыңыз. Бірақ енді сіз Мұхан екеуіңіз екі жаққа тарап кеткеннен кейін өзіңіз Мұхтар Ханзада деп алып қалдыңыз Ханзадасын. Бұған Жанмұханов қалай қарайды екен, ренжімей ме? Жанмұханов ағамыз әрқашан тілегін айтып интернет желісінен қалай жағдайың жақсы ма деп солай жағдайым сұрасып отырады. Мұхан екеуміз доспыз, бауырымыз, бірге жүріп, осы күнге дейін бірге нан бөлісіп жедік. Ешқандай ұрыс керіс арамызда ондай жоқ. Досымыз, бауырымыз, хабарласып тұрамыз деген сияқты. Бірақ енді Ханзада тобы үшін мен де еңбек еттім. Бірақ Мұханға айттым, сен де Ханзада болып өзің шыға бер. Бірақ Жанмұхановтан сұрадым. Қазақ эстрадасының Ханзадасы болып жүруге маған осы нені бересіз ба деп. Рұқсатын беріп тек қана алға деп батасын бергеннен кейін шығар осындай дәреже бүйтіп шығып келе жатқанымыз. Өйткені батаменен көгереміз ғой біз. Әрине. Сондықтан да сол батасының арқасында шығар. Үнемі ақылын айтып отырады, концерт жайлы айтып отырады деген сияқты. Сонда ақылдары көп ол кісінің. Енді қараңызшы, 90-ға 100-ге жуық дуэтпен қоса өзіңіздің репертуарыңызда әндеріңіз бар. Осы әндеріңізбен мәдениет саласына еңбегіңіз сіңді. Және мәдениет саласының үздігі деген атағыңыз бар. Құтты болсын дегіміз келеді. Осы атақ туралы, марапат туралы айтайықшы. Қаншалықты атақ керек сізге? Негіз атаққа құмар емеспін. Халық көтерсе, арқашан басымызды иіп тұрамыз. Алман жаңа талдың алмасы көбейген сайын иіле түседі дейді. Біз атақ берген сайын иіле береміз ғой. Қазақ елінің сондай бір бізге деген көңілі жақсы ғой. Негізі әрқашан мен интернет желісінде де қатты мақтап қолдап отырады үлкен апаларымыз, аналарымыз, солар баталарымен көгеріп білеміз ғой. Енді атақ бұл деген бір атақ деген нәрсе бір атаққа құмар болмау керек негізі. Бірақ Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі деген қайраткер деген атақты алғыңыз келеді екен. Халық қолдап беріп жатса қарсы емеспін. Енді ол еңбек сіңірген деген дүние ол
ол 15-20 жыл сахнада жүрсең, сол кезде алуға лайықты дүние деп ойлаймын. Әлі уақыт бар. Иә, уақыт бар. Сөйткен мына еңбек сіңірген мәдениет саласының үздігін айтып өтейін. Мына Жігіттер квартетінің продюсері Ерғали Абдыраев ағамыз сол кісінің қолдауымен Жігіттер квартетіндегі Айдар өзім нағаш ағам болғаннан кейін олардың қасында жүріп шәкіртте болдым, қызметте жасадым. Солардың арқасында қаншама практикада дүниелер үйрендім деген сияқты. Сенің сахнада жүрген 10 жылдай болды. Зағасы осы саған кішкене болса да сені жаңа шабыттандырайық деп документтерін дайындап Ерғали ағамыздың қолдауымен мәдениет саласының үздігін алдым. Қуанышты, біз үшін қуанышты. Қолдаушыларыңыз бар екен. Иә, әрине. Дүркіретіп республика сарайында неге концерт бермейсіз? Енді мынандай дүние бар. Қазір таңда бір хит жазып, енді бір концертте республика сарайында халықты жинап бір хитім шықты деп 19 әнді тұсауын кесіп тұратын әншілер бар да. Бар иә. Ол концертті бір жеңіл түсінеді. Негізі концерт деген мен өзім ойлаймын. Жаңа айттым ғой. Мен жаңа Жанмұхан ағамыз концертке асықпа әлі деді. Халықтың сүйіспеншілігіне толық бөлінбей концертті қоя тұр деді. Сондықтан да егер концерт бергің келсе, халыққа тегін концерт бер. Пайдалы дүние жаса. Беталды халықтың ақшасын жинап алып концерт бердім деп, бұл мәз болған оны пайда жоқ. Сондықтан да барынша халықтың көңілін көтеретін оннан асыр хиттарыңды, халық қосылып отырсын. Сондай дәрежеге жеткен кезде, Алла бұйырса арманым бар, тоқтамай ән жаза беремін. Айына 2 ән жазып отырық. Ол еңбектің арқасы, пысықтықтың арқасы деп ойлаймын. Өйткені жақсы көремін, жақсы көрген дүниемен айналыса бергім келеді. Алла бұйырса Мұхтар Ханзада республика сарайында көктемде, күзде жылына 2 концерт беріп отыратындай дәрежеге жетемін деген ниет бар, арман бар. Ал енді сіз жаңа айттыңыз, халықтың көңілін көтеріп деп, сіздің көңіліңізді кім көтереді? Мұхтар Ханзаданың ханшайымы бар ма? Жеке өміріңіз туралы сөйлесейік. Жеке өмір негізі көбінесе айтпай жүреміз ғой енді, бірақ енді көз бар, тіл бар деген сияқты. Бірақ енді айтайын, ханшайымыз бар. Ханшайымыз деген қалай кетті. Ханшайым бар, 2 ұлым бар. Ол азаматтар солардың несібесі деп ойлаймын. Енді біздің, мен мысалы тойға шықсам да, қуанышқа шықсам да, табыс тапсам да, мен отбасым байиды, менің әулетім байиды, ағайын туысқаныммен бөлсем, менің сахнадағы киімдерім бар. Ол киімдерді жаңа матан сататын апалар байиды деген сияқты. Мен айына 2 ән жазам, ол кісілердің жаңағындай аранжировщиктер байиды деген сияқты. Сонда бір адамның өзі қаншама әулетті пайдасы тиіп отыратын дүние ғой. Көлеңкесі түсіп тұратын дүние. Сондықтан да ол отбасым жасырмаймыз. Үнемі айтып жүрем. Енді Аллаға шүкір, ұрпақты көбейтуге барынша ниеттенем. Ұрпағым көп болғанына қуанам. Құдай қаласа Алла нәсіп етсін. Он шақты тұп болса да. Бұл салада ма? Өнерде ма? Ханшайымыңыз. Жоқ, ол мүлдем ондай өнерге қатысы жоқ. Бірақ қолдап отыратын, үнемі алға қарай шабыттандырып отыратын. Уайымдамаңыз. Негізі үйде көбінесе әндерді ақылдасып қаламыз мен жаңағыдай сөздерін естейміз. Тыңдап қалайынан тыңдап көрші деп. Ол халық ретінде қарап неғылады деген сияқты ғой енді. Үйде негізі анам өзі өнерге жақын, мені итермелеп отыратын анам ғой. Үйге бірінші жіберемін. Мен әндерімді әкем орта группаға жібересің жаңағы. Өздері өзімізге. Отбасылық чатқа жібересің. Тарап кетпейін ары қарай. Жоқ. Сол әкем ақылын айтады, мына жерінде кішкене өнерге солар мен кішкене шабыт береді. Өйткені анаңыз, мен білуімше, ол да өнердің иесі. Ол кісі кезінде керемет тойларды, қуаныштарды, концерттерді өзі жаңағы баян тартып, домбырамен өлең айтып, осында отырыстарда қай біздің несі жаңа ауыл ғой енді. Той болып отса мамам дауыс шығып отыратын. Бәрекел, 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 мамам дауыс шығып отыратын. Біз мама өлең айтып жатыр деп сол тойға бара беретін мен. Сол кезде балалықтың арманы ғой. Сол анам сахнада жүрші, менің арманым сен орындашы деп сондай тілегімен келе жатқан дүние ғой негізі. Нағашыларым өзі жаңағы барлық аспапты ойнай береді. Сондай сияқты нағашылар. Үлкен әулеттен. Қазір ата-анаңыз? Ата-анам қазір Шымкентте. Шымкентте қазір. Иә, туып өскен жеріміз Жетісай деген төңірек, қазір Түркістан облысы Жетісай қаласында. Қазір Шымкенттеміз. Жақынырақ көшіріп алғыңыз келмеді ме? Негізі адам жасы келген сайын, үлкейген сайын өзінің
дос жараң, ағайын тусқан іздейді. Өзінің туған жеріне. Өзінің ортасында. Ортасында жүргісі келеді. Сондықтан да ол мен 15-20 күн сайын алдырып тұрамын. Үйде де жүре береді. Осы жерде Аллаға шүкір Алматыда үйіміз бар. Сол үйге келіп тұрады. Біраз болады, қайтып кетеді. Айтыр еркелеп жүре береді ғой. Ешқандай не жоқ. Жақындарыңыз аман болсын, отбасыңыз аман болсын. Аман болайық қана. Енді Мұхтар Мырза, шығармашылыққа қайта оралсақ, өте бір керемет дүние айттыңыз. Себебі менде де ойымда жүретін еді, бір-екі хит әнімен республика сарайында дүркіретін концерт беретін жастар бар. Ол аға буын өкілдерінен бұл сұрақ қоямын үнемі міндетті түрде. Сіз әдемі жауап бердіңіз негізі. Енді сізді жаңа 10-15 хит ән шырқайтын, жылына 1-2 рет концерт беретін Мұхтар Ханзаданың жаңа деңгейінге шығару үшін продюсер керек емес пе? Енді кезінде продюсер деген негізі барынша қолдап отыратын, ақшамен қолдап отыратын дүние ғой. Ал оның бәрі қазір өзімізде кішкене болғаннан кейін маған тек қана музыкальный жағында өзім Мейірбек Телман деген өзім аранжировщигім бар, Қанат деген Бекжан деген өзіміз жаңа әнді өңдейтін жігіттеріміз бар. Солардың демеуімен басқа бағытта әндерді қазір кішкене бұрып жатырмын. Өйткені мына бағыттың былай қарай бұрылайық деген сияқты сондай бағытты өзгертіріп, неше түрлі бағыттармен жазып, концертті сондай бір ерекше дүниемен алып келуге болады деген сияқты бір ойлар келіп жатыр. Бұйырса мен білмеймін енді алдағы уақытта қазір таңда бір ән шығардық. Әйтеуір жақсы тарап жатқан сияқты. Артынан тағы да бір туынды дайындап жатырмыз клиппен бірге. Көктемде беріп қалу мүмкін концерт деген нәрсені. Әйтеуір 10-ға жетсе болып беру керек қой негізі. Жалпы негізі сіздің осындай әндеріңіз, өзіңіз қолыңыз ашық жомарт адам екенсіз. Әндеріңізді біреу киноға, телехикаяға сұрап жатса, саундтрегіне бере салады екенсіз. Сыйлай салады екенсіз. Иә, ол өткені ол бір басып отыратын дүние емес. Ән шығарғаннан кейін өзің тыңдасаң өзіңдікі да, интернет желісін салғаннан кейін сенікі емес, халықтікі. Тыңдай ма, өшіріп тастай ма, өздері біледі деген сияқты дүние ғой. Солар пайдасына пайдалансын, әкесінің туған күні ма, әке туралы әнді алып қойып, видео жасасын, әкесінің тойына қойып берсін деген сияқты ол пайдалануға мен әрине ешқашан қарсы емеспін. Естіңіздер ғой. Азыламды беремін. Құрметті продюсерлер, ресурс ала беріңіздер. Енді қараңызшы, соңғы сұрақ, және осы сұрақпен түйіндесек сұхбатымызды. Бұйырса, республика сарайында дүркіретіп концерт бересіз. Көптеген дуэттеріңіз бар. Бірақ қазір жоспарда жүрген, бізді таң қалдыратын, көрермен таң қалдыратын дуэттер бола ма? Негізі қазір мен Гаухар Әлімбекова кісімен, Гаухар Әлімбекова әпкеміз ғой, төрт әніміз бар. Лашын Мұратқызы деген кісілер бар, Диета Кезет Нұрбақыт ағаларымыз бар, Айдармен дуэттер бар. Дуэттер біраз бар негізі менде. Мейір деген достарымыз бар, бауырларымыз көп. Бірақ енді осы концертке Мақпал Жүнісова әпкемізбен бір дуэт орындасам деген ниет бар. Әдемі бір көңілді, өзіне лайықты бір дүниені дайындап қойған негізі. Алла бұйырса алдына барып сол кісінің бір екеуміз дуэт жазайық деген сияқты. Ниетіңізді біле ме, ол кісі білмейді ме? Енді білдіреміз бұйырса. Қазір көріп қойды ау ниетіңізді. Әніміз дайын бұйырса. Тағы да армандар көп. Біз тілекшіміз, Мұхтар Мырза. Мысал, республика сарайына мен естіп жатам, Жұбан шағамыздың 20 жылдан кейін енді берді деген концерт. Сондай бір халықтың сүйіспеншілігіне әбден бөленіп, разылығын алып, сенің әніңмен қосылып, әніңе қосылып отырып, сондай халықтың өзі жиналса, міне сенің бағаланғаның, биікке жеткенің сондай. Айтқаныңыз келсін. Уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет, өте әдемі сұхбат болды. Тілекші сіздің ниетіңізге сай, тілекші көрерменіңіз, тыңдарманыңыз көп болсын. Мұхтар Ханзада бүгін бізде қонақта болған. Ал біз қымбатты көрермен, ертеңгіден сіздермен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Көріскенше.